азыр биз арифметикалык прогрессияга бир нече мисалдарды карап көрөлү биринчи мисал минус он сегиз минус он беш минус он эки минус тогуз жана башка удаалаштыгы берилсин суроо ушул удаалаштык арифметикалык прогрессия болобу биринчиден Егер де болсу, ды, башқа чәткінде айырма емінеге баралар бар, жана 12 саны ұшыл прогрессияның мүйкесі бола алау деген 3 сұрығы жооперелік. Біріншісі, берілген мұнауын ұдалашты прогрессияны түзөбі дейді. Анда прогрессияның анықтауысына қайрылса, екінші мүйкесінің баштап ағыр бір мюкесі, өзүнөн мурдагы мүчөгө кандайдыр бир турактуу санды кошуудан алыныш керек анда минус он беш экинчи мүчөсүнөн кемитип салалы биринчи мүчөнү он сегизди барабар минус он беш кашанын алдында минус тургандыктан кашанын ичиндеги белги карама каршыга өзгөрүлөт дагы плюс он сегиз барабар сандардын белгилери карама каршы болуп калды анда modülü çoğunan modülü kichin esin gemit 18'den 15 daha ağız 3 kalat modülü çoğun plus'un bilgisi koyuz. O şentik D bara var 3 oldu. Bunu ikinci, üçüncü e, müçelerinden daha tek serip görülüp. Üçüncü müçesi minus 12 volttrat. tırat. O şundan alıp salalı ikinci müçeni minus 15'de bara var. Minus 12 Dağ ile kaşanın altında belge minus bolgunduktan kaşanın içindeki belge özgürüt. Plus 15'e barı var. Belgeler karama karşı bolğunduktan modülü çoğunan modülü çinesini alağız 3. Çındığında dağlı dı barı var. Bir yerde 3 boldı. En akırında emi dağı bir yolu tek şerif görüldü. Misal için e, 4. müçösü 9'dan 3. müçösü minus 12'ni alıp görüldü. Barı var. минус 9, қашанын алдында минус тұрғандықтан белгі өзгөрі 12 олып, 12-ден 9-ды алса 3. демек өріп тұрғанда бардық ұшырда айырма 3 көвара барабар болды, тұрақ болды, демек берілген ұда алаштық арифметикалық прогрессияны түзет екен. Мұны тек жатып, біз дү қанчаға барабар деген сұрауға жоап беріп қойдық. Дү демек үш болды.

Ötkendü sabahta biz aytkan A, N, K'lığa müçösün muna örekinde formula boyunca tavaz dep A, 1, N, minus 1 kubetülgün de formulası menen Anda orduna koysoq A, N'in çim üçünün ordunda biz izde batkan 12 sanın koyulu. Bara var. Birinci müçösü A1 bir, bul, bir inçim, bu birinci müçüge bara var. Al 18'e bara var. Plus N'de biz bilbeyi jatkandıktan Оша енді өзін қалтырамыз, дыны оса таптық 3. Оша енді бір елі белгісізі бар, сызықту теңдеме пайда олды. Мұны шығарсақ, 12 бара бар, минус 18 қашаны ачысақ, қашаны сұртында үшті, қашаны ішіне көйтсік. Плюс 3N, минус 3. Белгілі бір жақа, белгісіздерін екінші жақа, бара бардық екінші жағында жиынасақ, 12 плюс 18 plus 3 3 барабар 3 сол жағындағы сол жағында тұрған сандарды джейін асақ 18-ге 12-нің қошсық 30, аға 3-ті қосық 33, демек 33 барабар 3-н болды. Анда n барабар 33-ті 3-кі бүліз барабар 11. Демек 12 sanı berilgen progresiyağa müço bolu ala teken, Eçenç müçösü degen 11. berilgen progresyanın 11. müçösü 12'ye barı var bulu teken. 11. müçö oldu. Progresyanın 11. müçösü. Ekinci bir misaldı harap görülük. A- 18, başka çaytkanda progresyanın 18 inçi müçözü 28 ge var bolsa deyit. Alemi 20 inçi e progresyan progresiyan 20 inçi e müçözü 38 e bara var bolsa Birinciden den 19 inçi e müçözün tapkala deyit. Uşul progresiyan 19 inçi e müçözün tapkala deyit. Jana birinci e müçözün tapkala deyit. Bu birinci soruğa 10. 19. E müçözün tavu анча қымбат емес себебі арифметикалық прогрессияның қасиеті бойынша 19 тоғызыншы мүшеде мұрда тұрған 18 сегізінші мүшеге 19-дан кейінгі келген жиырманшы мүшені а жиырманы қосып екіге бөлсек прогрессияның 19 тоғызыншы мүшесін табамыз бұл арифметикалық прогрессияның мүшесінің негізгі қасиеті анда а 19 тоғызыншы мүшесі барабар

А 1-ші мүшені калды. Так, бұл жерден 18-ші мүшені же 19-шы мүшені же 20-шы қалаған мүшесін табуның формуласын жазсақ болады. Мейлі, А 18-ші мүшесін жоғарыда айтылғандай қандай формуламен тапсақ, А 1-ші мүшесіне 17 көбейтілген дөңі. Мында мұрдағы сабақта айтылған. Мынареке 17 мүчөсүнүн ирээттик саны болгон он сегизден бирди алуу менен табылган анда он сегиздин ордуна а он сегиздин ордуна жыйырма сегизди койсок бар, а бир а бир белгисиз болгондуктан өзүн жазабыз плюс он жети көбөйтүлгөн д д бизде белгисиз болуп турат ошондуктан днын өзүн жазабыз экинчи мейли он тогузунчу мүчөсүн жазсак 19-а дене, дене бұл жерден мындан басқаша оңай жолмен де таба алсақ болады ның 19-прогрессияның 19-мүшесінен 18-мүшесін алып тастасақ прогрессияның айырмасы табылады. 19-мүшесі 33 болды. 18-мүшесі болса 28. Демек 33-тен 28-де алса 5 болып шығады. Анда о прогрессияның ayırması d de koysoq anda d 5 ke barabar bolup çıktı d 5 ke a birinciyi tapsak bolot deme mona berekil yerdegi qayradan 18-nji e, müçösüne qayrılsak 28 barabar birinci müçösü izdelip jatat plus e, on mona yerde 18-nji müçönü tapatqandıktan andan bir de alsak 17 дының ордына әзірелі тапқан 5-ті қойсоқ болады. Ошың тіп, жиырма сегіз а 1 қошылған 85, он жеттіні 5-гі өйтсік 85. а 1 баравар, 28 85-ті баравардықтың сол жағын алы өтсік 85 болады, а-баравар, белгилери карама каршы болуп жаткандыктан модулу чоңунан модулу кичинесин алабыз сексен бештен жыйырма сегизди алсак элүү жети калат модул чоңунун белгисин коебуз минус болот модулу чоң жыйырма сегиз болду ошентип биз суралып жаткан эки жоопко тең жооп бердик а он тогузунчу мүчү отуз үчкө барабар болду ал эми прогрессиянын биринчи мүчөсү минус элүү жетиге Бұл прогрессияның бірінші мүшесі 57-ден басталып, одан кейінгі мүшесін алу үшін біз тапқан 5-ті қосып, кейінгі мүшелерді алып тұрады екен